Кеш жарық құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Жөтел тыныс алу жүйесі ауруларының ең жиі кездесетін белгілерінің бірі. Жөтел өкпе тыныс алу жолының қабынуы кезінде, сондай-ақ тыныс алу жолдарына шаң тозаң, улы газ, темекі түтіні енгенде, суға шашалғанда негізінен тыныс алу органдарының ішкі қабатына орналасқан сезімтал жүйке талшықтарының тітіркенуінен болады. Осы тақырыпта бүгін ой қозғау үшін студиямызға нөмір екінші қалалық емхананың жалпы тәжірибелік дәрігері Сүндетлі Убайдуллаұлы Сайдуллаевты шақырған едік. Сүндет, студиямызға қош келдіңіз. Енді мына жөтел аурулары деп жатырмыз. Жалпы жөтел аурулары қаншалықты адамға қауіпті? Осы жөтел аурулары құрғақ болады, немесе құрғақ, немесе құрғақ емес екенін қалай ажыратуға болады? Сол жөнінде жалпы түсіндіре кетіңізші. Жоғарыда айтып өткендей, жоғары тыныс жолдарының тітіркендіру нәтижесінде пайда болатын ағзаның рефлексті түрде ағзаның әсері. Яғни жөтел өзі негізі өзі симптом емес. Өзі ауру емес, оны жөтелді шақыратын тітіркендіргіштердің әсерінен жөтел пайда болады. Жөтел негізі өзі бөлінеді шақыру әсер етуіне байланысты, рефлексті түрінде, нейрогенді түрлі болады, экзогенді, эндогенді түрлері болады. Яғни жеке тоқтала кетсек, нейрогенді дегеніміз, ол жоғары нерв жүйесінің зақымдануы нәтижесінде, неме қабынуы нәтижесінде пайда болатын аурулар, көбіне тұқым қуалаушылық аурулары, синдром Туретта дейді, сондай аурулар жатады. Ал рефлекстік ол өңіште асқазан ішек жолдарындағы қабыну ауруларында, эзофагит кездерінде пайда болатын, немесе туа пайда болған дивертикулдарда, немесе өңеш пен кеңірдектің арасындағы свиштердің пайда болу кезінде ағзада бірінші әсер ретінде, бірінші белгі ретінде пайда болатын ол жөтел болып есептелінеді. Және экзогенді деген ол сыртқы факторлар әсер етеді. Яғни жаңа айтқан таза ауа. Экзогенді дегеніміз сырттан әсер ететін тітіркендіргіштер, яғни улы түтіндер, газдар, темекі түтіндері болуы мүмкін, шаң тозаңдар, су, бөгде заттар, суға болуы мүмкін, немесе кейде бөгде заттардың тұрып қалу нәтижесінде ағзада жөтел ретінде тітіркендіргіштердің әсерінен дейсің ғой. Иә. Сосын жөтел негізі өзінің несі ұзақтығына байланысты түрлері де бар. Үш түрге бөлінеді, жедел түрі болады, ол көбіне екі апта көлемінде жөтел болады. Ұзақ жөтелуі. Екіншісі жеделдеу түрі, екі апта мен төрт апта түрінде ол жеделдеу түрі. Үшіншісі созылмалы түр, ол төрт аптадан жоғары болып есептелінеді. Содан кейін жөтелдің түрлері де бар. Мысалы ретінде қатаң жөтел, мысалы бірінші құрғақ жөтел, ылғалды жөтел болып бөлінеді. Содан бөлек үнсіз жөтел болады, үрмелі жөтел болады, қатаң жөтел болады. Бұлардың қайсысы сонда сүндет қауіпті адамға? Негізі қай жөтел қауіпті осылардың ішінде? Қауіпті деген... Енді адамға өте бір зиян деген сияқты. Адамға ең қауіптісі бұл еш қайсы емес десек те болады. Бірақ ол барлығы белгі ретінде бізге келінеді. Белгі ретінде болады. Яғни бізде мысалы ретінде құрғақ жөтел тек қана тыныс алу жолдарының ауруы емес, басқа да жүрек жетіспеушілігінен де, немесе асқазан ішек жолдарының ауруларынан да пайда болады. Яғни бұл жерде мысалы мен құрғақты немесе ылғалды жөтел айырмашылығы бар деп. Айырмашылығы бар. Яғни көбіне құрғақ жөтел ол тек қана көбіне жоғары тыныс жолдарының ауруларында байқалады. Яғни ларингит, фарингит, трахеит, синусит, сол жерлерде.
Ал ылғалды жөтел ол төменгі тыныс жолдарында қабынуы кезінде, яғни бронхитте, пневмонияда, немесе бронхэктазда ауруларда, немесе бронх астмалы кезінде де көбіне қабыну сатысында байқалады. Сонымен қатар жөтелдерде жаңаға жоғарда айтқандай құрғақ және ылғалды болып бөлінеді, және осы ылғалдының өзі түрлеріне байланысты. Мысалы, сыртқа шығатын қақырықтың түсіне, консистенциясына, іріңді болуы мүмкін, сирозды болуы мүмкін, немесе сұйық болуы мүмкін, немесе қою болуы мүмкін, оның консистенциясына да түрлеріне бөлінеді. Сонымен қатар жөтелдер сезондық жөтелдер болады. Яғни көбіне көктемде және күзде ауыратын жөтелдер, пайда болатын жөтелдер. Кейде аллергиялық жөтелдер, көбіне кейде адамдардан сұрап жатсаңыз, таңертең тек қана жөтел болады. Кей адамдарда кешке жөтел болады, түнгі уақытта жөтелдер болады. Сондай классификациялары бар. Енді сіндет синусит кезінде жөтел қалай пайда болады, сан айта кетіңіз. Синусит дегеніміз мұрын қуысының қабыну ауруы болып есептелінеді. Бұл кезде көбіне гаймар қуысы, немесе фронтит дейді, шеке бөлімдегі орналасқан қуыстар, этмоидит қуыстарының қабынуы жатады. Яғни бұл кезде не болады? Бұл кезде науқаста мұрыннан көп бөлшерде сұйықтықтың бөлінуі байқалады. Сонымен қарықтар, ол сұйықтық тамақта көмейде тітіркендіреді. Соның арқасында адамда жөтел пайда болады. Негізі бұл сүндет ер адамдарда, ересек адамдарда көбінесе кездесе ме, немесе балаларда кездесе ме? Көбіне балдарда көп кездеседі. Өйткені мұрынның толуына байланысты кейбір балалар жатқан кезде сол сұйықтық ары қарай кетіп, соның әсерінен тітіркендік пайда болып жөтеледі ғой негізі. Бірақ балдарда тағы бір ерекшелігі анатомиялық, физиологиялық ерекшелігіне байланысты. Яғни балдарда мұрын мен құлақтың аралары кішірейе болады. Арақашықтығы жақын орналасады. Соған байланысты балдарда сонымен қатар балдарда тек қана ауызбен көбіне демала алмайды. Олар тек қана мұрынмен демалады. Соған байланысты жиі мұрындағы қуысындағы зақымдалынулар көп пайда болады. Яғни мұрынның қабынуы жиі кездеседі. Соған байланысты жөтел де соған жиі болады. Негізі осындай, балаларда осындайды болдырмау үшін не істеу керек негізі? Балаларда негізі осы синуситті немесе әзірге айтып атқан ЖРВ дейді ғой, жедел респираторлы вирус ауруларды болдырмау үшін мұрын қуысын шайып отыру керек болып есептелінеді. Ол сіз балаңыз ауыра ма, ауырмай ма, оған байланысы жоқ. Тек қана мұрынды шайу керек. Ол бірінші қарапайым тұз суымен, немесе физраствор дейді ғой, физикалық раствормен мұрынды шайып отыру керек. Бұл физикалық раствордың ешқандай зияны жоқ па? Физикалық раствордың зияны жоқ. Ол ауырмаса да шайып отыру керек. Себебі мұрын қуысында сіз сыртқа шыққан кезде көптеген бактерияларды, вирустарды мұрын түтікшелері арқылы өтеді. Яғни біздің фильтр ретінде. Фильтрді көбіне тазалап отыру керек болып есептелінеді. Сол үшін біз өзіміздің ағзамызға көмектесу мақсатында мұрынды шайып отыру ең тиімді әдісі болып есептелінеді. Негізі кішкентай балалар шай алмайды ғой мұрындарын. Мұрындарды шай алмайды. Оларда шприцпен, немесе аспираторлар болады. Өз балдарға арнайы тағайындалған аспираторлар болады. Сол аспираторларды қолдан арқылы мұрын қуысын шаяды. Фарингит туралы айтыңызшы. Фарингит деген не негізі? Фарингит деп көп естіп жатамыз. Фарингит кезінде жөтел қалай пайда болады? Фарингит дегеніміз ол тамақтың қабынуы байқалады. Яғни қабынғанда не болады? Осы сырттан келген көбіне таза ауа, түтіндер, тітіркендіргіштер, жағымсыз істер барлығы осы тамақты тітіркендіреді. Соған байланысты рефлексті түрінде ағзада жөтел пайда болады.
соны фарингит деп аталынады. Көбіне біз фарингит дейміз, ОРВИ дейміз, оның барлығы көбіне қабындыратын вирустар, немесе стрептококк, стафилококк деген бактериялар болып есептелінеді. Бұны негізі алдын алып отыру керек дейсіз ғой? Иә, бұның барлығын алдын алу. Яғни алдын алу қарапайым, тек қана тұз сумен немесе физрастормен шай отсаңыз болды. Кейде ромашка тағайындалынады, оңды істеген оңды болып есептелінеді. Негізі теңіздің суларымен де шайуға болады дейсіз ғой? Теңіздің сулары ащы болса, жай суды қосуға болады ғой негізі оған. Болады. Себебі әр ағза өзінше ерекше болып есептелінеді. Мысалы, сіздің ағзаңыз бен менің ағзаммен салыстырсақ, сізге тұз су жақсы көмектеседі, маған аллергия болуы мүмкін. Соған байланысты бұл жерде әр адамға индивидуально көзқарас болу керек болып есептелінеді. Дәрігердің кеңесі болу керек. Дәрігердің кеңесі, иә. Енді жаңа фарингит туралы айтып жатыр, ларингит деген бар. Ларингит деген не? Бұл арқылы жөтелді қалай анықтауға болады? Ларингит дегеніміз ол көмейдегі көмейдің қабынуы, яғни ісінуінен байқалады. Яғни бұл кездегі ең басты симптом ол үрмелі жөтел, ит үрген сияқты жөтел. Бұл кезде көбіне ауа райына да байланысты, себебі тұманды күндері немесе бұлтты болған кездерде, көп балалар ойнаған кезде ертесіне или сол күні түнде балдарда ларингит, яғни спазм болады. Көмейдегі спазмның нәтижесінде пайда болады. Ауру қауіпті, бұл кезде тыныс жетіспеушілігі байқалады. Егер ұзақ жөтелсе, немесе медициналық көмекке жүгінбеген жағдайда баланың қайтыс болуы да мүмкін. Ларингит көбіне балдарда есептелінеді, 3 жас пен 7 жас аралығында жиі кездеседі. Үлкендерде кездесуі сирек. Тағы қандай осындай аурулары? Тағы бір осыған айта кетерлік, тағы бір осыған ұқсас аурудың бірі круп болып есептелінеді. Яғни бұл жерде осы ларингит сияқты көрінеді, барлық симптомдары бірдей болып есептелінеді, бірақ асқынуы жоғары. Себебі бұл кезде тыныс жетіспеушілігі жоғары болады. Мұрын ерін үш бұрышы көгеруі байқалады. Ол кезде асфиксия дейді, яғни ауаның жетіспеушілігі нәтижесінде пайда болатын аурудың бір түрі болып есептелінеді. Бұндай жағдайда жедел түрде дәрігерге жүгінген жөн болып есептелінеді. Алдын алу үшін дейсіз ғой. Енді мына жөтел тыныс алу мүшелерінің негізі зақымдануына тағы да қандай аурулар жайлы ақпар береді жалпы жөтел? Осыдан басқа жөтел тек қана тыныс алу жолдарынан емес, және басқа да аурудың әсері болады. Мысалы ретінде жүрек жеткіліксіздігі, немесе жүрек астмасы дейді. Жүрек талмасы дейді? Иә, жүрек талмасы дейді, немесе астмасы дейді. Осы кездерде ағзада өзі жүректің өзінде ұзақ мөлшерде қабыну процесі физиологиялық жағдайдан қызметінің бұзылуы байқалады. Сонымен қатар ағзада жөтел пайда болады. Яғни жөтел қандай болады? Бұл жерде жөтел құрғақ болады. Көбіне ентігу байқалады. Ентігу адам бір нәрсені сұрап тұрғандай сезілесі. Сонымен қатар адамда немесе отырады, отырған күйде, немесе тұрған күйде адамға жеңіл болады. Бұл кездердегі тағы бір ерекшелігі көбіне түнде байқалады. Түнде адам жатқан кезде, немесе біздің физиологиялық өзіміздің ерекшелігімізге байланысты кезбе нервтің қабынуы нәтижесінде байқалады. Яғни көп ауруды байқасаңыз, көбіне асқынуы кешке байқалады. Кешке немесе түнде. Ал күндіз ондай аурулар ентігу толық байқалмайды, себебі
байқалмайды, немесе физикалық жүктеме түскен кезде ғана байқалады. Сонымен қатар өңеш дивертикулы деген ауру бар. Яғни бұл жерде өңеш асқазанда көп мөлшерде тағам қабылдасаңыз, ну, қабылдаған тамақта қабылдаған тамақтың бір бөлігі сол дивертикулдың ішінде қалып қояды. Соған байланысты адамның аузынан жағымсыз иістердің пайда болуы, немесе тамақ ішкен кездегі ағзада тамақ батпауы, немесе көмейде бір нәрсе ұстап тұрған сезінде, тамақта бір нәрсе ұстап тұрғандай сезінеді. Сонымен қатар ұйықтаған кезде ауыздан бөлінділер, яғни не іштіңіз ауыздан шығуы мүмкін. Сосын тамақ ішкен кезде көп мөлшерде іше алмайсыз. Көбіне бұл ауру құсумен адамда жақсы құсқан кезде адам өзін жақсы сезінеді. Жеңілдеп қалады. Сонда өзінің ерекшелігі бар. Ал енді мына жөтелді негізі қалай емдеген дұрыс, кез келген жөтелді. Адамдар жөтелді емдеген кезде қандай қателіктерге жол бермеу керек? Бірінші жөтелдің қандай екенін анықтау болу керек. Мысалы, неден болып тұрған? Неден болған, себебін анықтау керек. Тынысы аллерген әсер етті ма, или бөгде заттар әсер етіп атыр ма, немесе тамақтың вирустық аурулардан ба, немесе бактериялық ауру ма, соны бірінші себебін анықтау керек. Бірінші себебін анықтап жойсаңыз ғана ол ем болады. Сосын, мысалы, сізде құрғақ жөтел болса, сіз қақырық шығаратын дәрілерді қабылдаған дұрыс емес болып есептелінеді. Сосын, бірінші, сізде өздігіңізден емделу керек емес. Бірінші, өзіңіздің дәрігерге бару керек болып есептелінеді. Дәрігердің рұқсатымен немесе ұсынысы бойынша емделген оңды болып есептелінеді. Сонымен қатар, бірден антибиотиктерді қабылдауға тиім салынатын едім. Себебі барлығы дәрігердің нұсқауымен анализдер тапсыру арқылы ғана антибиотиктерді тағайындаған дұрыс болып есептелінеді. Әзір көбінесе барлығы көп атана бармайды, немесе белгілі бір себептермен бірден антибиотик тағайындайды. Антибиотик өзіңіз білгендей, ол тек қана ағзаға, бактерияға немесе вирусқа әсер етеді, және ағзаның иммунитетін төмендетеді. Соған байланысты, кез келген антибиотик. Соған байланысты иммунитет төмендеген сайын оның асқынуының пайда болуы да көрсеткіші жоғары болып есептелінеді. Көбіне тағы бір қателігі көп атана не дейді, ингаляторларды қолданады. Ингалятор деген осы дұрыс па негізі? Ингаляторларды қолданған дұрыс негізі. Негізі жақсы әсер етеді. Жақсы аппарат, жақсы көмектеседі, бірақ оның да қолдану көрсеткіші бар. Яғни ингалятор дегеніміз не? Ол ауаны суық ауаны ылғалдандырып өкпенің төменгі бөліктеріне жеткізеді. Яғни, егер сізде жоғарға тыныш алу жолдарының аурулары болса, яғни, ЖРВИ дейді, фарингит, ларингит, трахеит болса, оны қолданған тиімсіз. Себебі, сіз барлық инфекцияны төменге бронхқа немесе өкпенің альвеоларына түсіресіз. Ол дұрыс емес. Егер қолдану көрсеткіші, егер сізде құрғақ жөтел бір аптадан көп болса, немесе сізде өзіңіздің дәрігеріңіз сізге бронхит, немесе пневмония деп рентгенде қойған жағдайда, немесе қақырықтың толық шыға алмаған кезде, көбіне ол кіші балдарда байқалады, өздігінен қақырықты шығара алмайды, сол кезде ингаляторларды қолданады. Сонымен қатар ингаляторларға көбіне тек қана физраствор қоспай, көбіне қосымша дәрілер тағайындалады.
көбіне передвал, немесе гормональды препараттар қосылады. А негізі да, физикалық раствормен ғана емдеуге де болады? Негізі физ раствормен емдеуге болады. А қалғандарын тек қана дәргердің көрсеткіші бойынша емдеген дұрыс. Оның да жана мәселелері көп болып есептелінеді. Кішкентай балаларға әсіресе. Ал енді бронхит болғанда жөтел қалай өрбейді негізі бронхит ауруы кезінде? Бронхит... Адамның өкпесі қабынған кезде қалай болады? Осы жөнінде айтып кетіңізші. Бронхит дегеніміз не? Бронхит дегеніміз өзі айтып отырғандай бронхтың қабынуы. Яғни бұл жерде не болады? Бұл да адамда жөтел құрғақ болады басында. Сосын кеуде бөлімнің ауырсынуы болады. Бұл жерде беткейлі ауырсынуы болады. Кеу ауырсынуы болды жөтелген кезде, жөтелмесеңіз жақсы болады. Өз ауырсынуы байқалмайды. Сосын құрғақ жөтел ол көбіне тамақты жыбырлау нәтижесінде пайда болады. Қақырық бастапқы кезінде, яғни бір аптаның көлемінде құрғақ болады. Сосын жаймен қақырық ылғалданады. Қақырық шыға бастайды. Сол бірінші өзгерісі солай басталады. Бұл кезде ингалятор қолдансаңыз, қақырық шығуға өзіңізге көмектесесіз, сол кезде жағдайыңыз шамалы жақсара бастайды. Сосын айта кетерлік жағдай, бронхит көбіне бронхит кезінде көбіне антибиотиктер тағайындаған дұрыс емес. Оны тек қана анализдер арқылы сосын ғана тағайындаған дұрыс. Неге толық десеңіз, сараптама жасаған кейін. Толық сараптамадан кейін. Себебі көп бронхит өзін жаңаға айтып отырғандай ларингит, фарингит, сол ЖРВИ дейді ғой, соның әсерінен, соның қабынуы әсерінен пайда болған ауру болып есептеледі. Яғни оларды вирустар шақырады. Сол себепті бірден антибиотик тағайындаған тиімсіз болып есептелінеді. Ал енді мына туберкулез ауру бас көтергенде жөтел туралы айтып беріңізші. Туберкулез ауру дегеніміз, көбінесе адамдар білмей қалып жатады ғой. Туберкулез дегеніміз, ол туберкулез өкпенің ауруы. Тек қана туберкулез өкпе, басқасын айтып отқан жоқ басы. Яғни өкпенің туберкулезі кезінде ауру ұзақ болады. Созылмалы. Созылмалы, яғни 4 аптадан жоғары, 8 апта болуы мүмкін, 10 апта болуы мүмкін, ұзақ болады. Жөтел. Жөтел. Сосын, жөтелген кезде басында қақырық шығады. Қақырық пен, кейде қақырық қан аралас болуы мүмкін. Сонымен қатар, ағзада дене қызуының жоғары болуы 37 мен көбіне 38-ге дейінгі көлемде болады. Ағзаның түршігуі азын болды. Бұлдына туберкулездің әр түрі болады, оның негізі ашық түрі болады. Иә, оның туберкулез, әзір айта кетейін. Қауіптісі қайсы сонда? Екі түрі бар, ашық немесе жабық түрі болады. Ашық түрі дегеніміз, ол қауіпті, яғни қоршаған ортаға өте қауіпті, себебі қоршаған ортаға осы туберкулез таяқшаларын шашасыз. Әр жөтелгенде, үйге, кімде қайда болдыз, неде машинада болдыз ба, қоғамдық орында болдыз ба, барлығына адамға өзіңіздің бактерияларыңызды шашасыз, микобактерия туберкулезді шашасыз. Ал жабық түрі ол қоршаған ортаға әсері жоқ, тек қана ол адам ағзасының өзінде болып есептенеді. Бірінші туберкулезді анықтау керек. Көбіне туберкулез, көбіне немесе симптомдар жаңағы айтып атқан температура, салмақтың төмендеуі, жөтел, қан арқылы немесе қақырық арқылы шығуы. Сонымен қатар көбіне флюорографиядан, флюоро өткен кезде анықталады. Флюорода анықталады, қалай сізде түйіндер немесе негізі өкпенің қытасына түспей осы ең бірінші осы айнаға түсіп, айнаға түсу арқылы және өкпені жеке тексерту керек пе бұл жағдайда? Бірінші флюорография өту керек, яғни бұл кезде сізге анық айтады. Сізге қандай да бір тең бар дейді, или өзгеріс бар дейді. Егер сізде өзгеріс байқалған жағдайда, сізді неге өзіңіздің учаскілік дәрігеріңізге жібереді. Яғни сіздің учаскілік дәрігеріңіз әрі қарай анықтайды. Рентген істейсіз,
қақырықта тұрасыз, өкпені тексертес, қақырықта екі мөлшерде таңертен екі рет алынады. Таңғы және екі сағаттан кейін қақырықта қайталау керек дейсіз. Қайталау керек. Осы кезде қақырықта зерттеу нәтижесінде ғана сізде туберкулездің ашық фазасы ма, немесе жабық фазасы ма, жабық тұр ма, соны анықтауға көмектеседі. Туберкулезбен ауырғандар, ауыратын адамдар көбіне иммунитеті әлсіз адамдар. Тұқым қуалайды ол туберкулез. Ол да тұқым қуаламайды. Ауамен. Тұқым қуаламайды, ол жүре пайда болатын, немесе кейбіреуден жұқтырып алғаннан пайда болынады. Көбіне өте жұқпалы ауру. Өте жұқпалы. Себебі барлық көп ауырған адамдар, уже бірінші рет ауырған адам, ол екінші рет ауырмайды деген сөз емес. Ол емделеді, ұзақ уақыт емделеді, жыл бойымен, кейде 6 айда, кейде жыл, немесе бірнеше жылдар керек болады. Осы емделіп болғанның өзінде, әрі қарай өзіңіздің учаскелік дәрігеріңізде, немесе фтизиатрда қарауда боласыз, яғни байқауда боласыз. Сізді қашан учеттан шығармағанша, сіз байқаласыз әр жылы. Сосын, сіз туберкулезбен ауырып болғаннан соң, сізде өзгеріс болады. Әр қашан, әр флюра өткен сайын, сізде малы аста не туберкулезбен ауырды деген парақ беріле береді. Яғни ол әр жылы беріледі, және сіз әр жылы өту керек болу ауырған адамдарға солай беріледі дейсіз ғой. Амна, бронха этикалық ауру кезінде жөтел қалай пайда болады, сол жөнінде айтып беріңізші. Бронх эктазды аурулар. Бұл аурулар дегеніміз не? Бұл бізде созылмалы аурулар. Яғни сіздің хронический, біздегі, егер сізде созылмалы бронхит болса, немесе астма болса, немесе эмфизема дейді, алдын осы пневмонияның ауыр түрімен ауырсаңыз, яғни ол жерде дәнекер тініндер қалыптасқан жағдай болса анамнезіңізде, және сіз осы аурумен ұзақ уақыт кейбір жоғары тыныс жолдарының аурумен ауырып, асқынуы болған жағдайда осы бронх эктазды аурулар пайда болады. Яғни бұл кезде не болады? Бұл кезде жөтел қақырықпен болады. Қақырық көп мөлшерде бөлінеді ағзада. Кеуде бөлінің ауырсынуымен және температураның болуы, ентігу байқалады. Мұрын ерін үш бұрышында цианоздың, яғни көгерудің пайда болуымен көрінеді. Және қақырық сізде бұл ауру кезінде құрғақ ысқырықты сырылдар пайда болады. Қақырық шыққан кезде сырылдар мөлшері азаяды. Негізі сырыл ол түнде жатқанда естіледі ғой негізі. Күндізде болады ма сырыл деген? Күндізде болады. Бұл бронх эктазды ауруларда қабыну сатысында байланысты. Мысалы, ремиссия кезі болады, сосын қабынудың асқыну кезі болады. Егер асқыну кезінде таңертеңде кешке де ауырсыну сырылдар болады. Сонымен қатар адам, егер бронх эктазды ауру пайда болса, оң жақта немесе сол жақта болған жағдайда сол жақпен жатқысы келе береді. Яғни оң жақта пайда болса, тек қана оң жақты басу мақсатында жатады. Сол кезде ауырсыну шамалы төмен жеңілдейді. Бірақ адамды осы бронх эктазды ауруларға асқындырмай, алдын ала осы бастапқы сіздердегі жедел респираторлы вирус аурулар, немесе синусит, фарингит, ларингит деп жатыр, жоғарда айтқан. Соларды толық емдеп алыңыздар, кеңесім. Осыларды емдеп алсаңыздар, сіздерде созылмалы бронхит, немесе астма, немесе бронх демікпесі, немесе осы бронх эктазды аурулар болмайды. Негізі бұлар көбінесе мына темекі шеккен адамдарда болады ғой бұндай аурулар. Темекінің әсерінен. Созылмалы бронхит дегеніміз не? Немесе
оны қазір қалай айтады. Яғни көбіне ол темек шеккен адамдарда көбіне тітіркендіреді. Тыныс алу жолдарын жиі тітіркендіреді. Соның әсерінен ағза уже тітіркенуге әсер етпейді. Қарсы жауап бермейді. Соған байланысты дәнекер тіндердің пайда болады өкпеде. Осы дәнекер тіндердің арқасында осы бронхектазды аурулары, асқынулары, немесе жүрек жеткіліксіздігі, немесе өкпе жеткіліксіздігі барлығы осы зиянды әдеттердің нәтижесінде пайда болады. Сүндет осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, әңгімелескеніңіз үшін біз сізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhartv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескен жамандықта болыңыздар.